Ассалаумағалейкум достар, сіздермен мен Бексал арнасы. Бүгін біздер міне кімнің аккаунтына кіріп отқанымды біліп тұрсыздар, Индонезияның. Және де алдағы уақыттарда шығатын, міне қазір уже неше күн қалды, примерно 7 күн ба, бір апта ма сондай қалды. Мынау новый алмазный джекпот. Ал приздарын көрейік. Мә, мында приздар деген епіш. Мә, мында школьниктің наборы бар екен. Мына набор бар екен. Индонезияның аккаунты негізі жынды. Мә, мынаны қараңдар достар, мынаған 94 барлығын арманы болады. Двойной скорострельность, бір дальность. Дальностьтың орнына бір урон қосқанда вообще тема кетеді. И мыналарды қояды екен, прикинь. Надробошын айт. Мынау да нормально. Мә, мына гранаттан қояды екен. Мынаны қараңдар. Мына гранаталарды енді білмеймін мен. Басқаларын қоятын сияқты. Так. Мынау бұрынғы осы. Бірлетінде халява болған. Міне, мыналардың жарылатынын көріп отырмыз. Мә, мынаның қарасаңдаршы, Индонезияның аккаунтында ол нешінші күнге отыр мынау, үшінші ма, төртінші ма? Сол әйтеуір, міне қараңдар. Главный, ё-моё, 10 камень, 5 чертеж керек екен. Ол кезде осылай болған шығар. Мына скорострельность, осы нормально сияқты, қызыл нормально, чем анадан қарағанда. Мына урон дальность, урон перезарядка, магазин. Так, в общем, сондай. Мынау новый неме, қайтсам болады. Новый золотой джекпот. Мә, ішінде Тимур бар, Лиза бар, Форд бар, және маған түскен мына екеуі. Форд түсті, Никита, ананан А24 бар екен, прикинь. Так. Ал халяваларын көріп жүрейік. Мына жерде мен, опа, мынаны қараңдар. Мә, мына эмоцияны қарасаңдаршы. Прикол, прикол, прикол деп не істейді. Так, friends дейді. Мә, мынаны қараңдар, мына стенканы. Мына сковородканы қара. Мынаны қара. Тоже стенка, е, мыналардың жыны дейді. Мә, мына адам береді екен, прикинь. 5 рет френдпен ойнасам дей ма, сондай бірдеңкелер. Қане, кіріп көрейікші. Ай, жарайды, мен сеть ұстамай тұр. Мынаны білеміз енді, біздің регионда бар бұл. Опа, мынаны қараңдар достар, мына қызыл масканы қарасаңдаршы. Қане, көрейікші, сеть ұстасам, ұстамаса да кіріп көрейік. Қазір мен стопқа қоя тұрамын да кірем. Достар, өкінішке орай, ана неме кірілмей қойды. Мә, 150 алмаз донат етсең. Мынаны қара, чертеж. Единорогтың чертежі. Голограмманың чертежі. Екеуінікіне береді. Мә. Ой, бізде 100 алмаз болса, мыналарда 70 бірдеңке алмаз екен. Жоқ, бұл керек жоқ. Обновление дейді. Мынаны көрейік. А, мынаны тегін приз қылып береді ғой, шіркін ай, шіркін. Бізге де қосса ғой, мә, мыналар ашылмайды. Блин, неге ашылмайды мынау? Тоқта, All Stars. Көрейік қазір. Мына кірілсе кірілді. Өйткені мен қазір по-любому Россияның регионында тұрмын, бірақ мына аккаунтқа Индонезияның жартысы кетіп қалған ба, сондай бірдеңке ғой. Так, кірілмейді. А, тоқта, кіріледі екен, достар. Қазір, тоқта, күте тұрайық. Не, достар, кірілді. Міне, Тентан Спортс ФФМЛ сезон 1 2020 дейміз, сондай бірдеңке дейді. А, мынау сондай Индонезияның өзінің немесі ғой. Иә, иә, түсіндім мен мынаны. Индонезияда тоже бір неме болып жатыр. ФФ Спортс айт. Е, білемін мен мыналарды. Короче, тоже неме осы неме болып еді ғой, қалай айтсам болады. Россиядан Россия чыр шықты ғой. Сол сияқты, короче. Аналарда сондай бірдеңке шығып жатыр. Земляной МК дейді. Так, мынаған кіргім келіп тұрғанғаш. Қазір тоқта, кірілсе кіріледі, кірілмесе кірілмейді. Қазір мен стопқа қоя тұрайын. Не, достар, в общем, мынандай бірдеңке деп қуып кетті. Қазір қайтадан істей көрейікші. Неме дейді? Dendang Kemidan Silakan Kembali ke web event ini. Бә, в общем, дым түсінбейсің Индонезияның тілін. Тоқта, тоқта. Неше күн қалды екен? 21 күн. Бізде неше күн қалып тұр, достар? Тоже 21 күн бе? Тоқта. Мынау өзіміздің пропуск қой, ә? Өзіміздің. Тоқта, мында жеке наградалар бермей ма деп ойлап тұрмын да, тоқташы. Мынандай да сол өзіміздікі екен ғой. Жарайды. Так, мынандай заттар, в общем, бар екен. Базар жоқ. Так. Менде, өкінішке орай, неме жоқ, ә? Қазір мынаны кетірейік. Мына тұр. Үш-ақ екен, өкінішке орай, достар, үшеуі ғана ақ екен. Мынау ештеңе жоқ. Тоқта. Мен мынаны айландырғым келіп тұр. Мынаны айландырғым келіп тұр, достар. В общем, мыналар түсінбейміз. В общем, не түседі екен? Онша қатты ештеңе түскен жоқ. Мен мынаны бірдеңке етіп мынаны айландырамын. Келесі видеода не түсетінін бірге көреміз. Бірақ бір попытка ғана айландырамын. Өкінішке орай, солай. Өйткені мұнда қарасаңыз, негізі 600 екен. 16 ақ скидка түсіп тұр. Бізге 50 скидка түседі, бір жақсысы. Россиян деген солай ұнайды маған. Набор школьник вообще. Вообще мына наборды неменеге қосып қойған десейші. Мә, қуат мыналар. Мыналарда әлі мынау. What the fuck? Жынды заттар түседі ғой мұнда. Бізде фрагменттарды қосып қойған. Мынада фрагменттер бар ма? Мә, фрагменттер жоқ, өте жынды болады. Носкині қосып, мынаны ғой қойыпты. Так, 120 алмас. 240 екен, и 600 екен, бізде 40, оған да төлеп өтеді. Жарайды, достар. Мен енді өз аккаунтыма, өз регионыма оралайын. В общем, достар, видео ұнаса лайк басамыз, патырлатып болсын, әйтеуір 5 лайк болсын бассаңыздар, келесі видео шығады. Ол кезде біз ана бір рет не істейміз. В общем, жарайды, сау болыңыздар, каналға тіркелеміз. Гауде.